Hashtag ойбай. Тимати. Тимати. Шаламе. Шаламе. Или Тимати. Алмайсыңыз деген қалай? Алмайсың. Мазаламай, ешкімге көрінбей, ешкіммен қарамайтындай, маған әңгіме айтпайтындай. Сосын осылай кетті. Көргеннің бәрі әңгіме айтып кетіп жатыр ма? Иә, сұрақтар қояды, өстіп камерамен келіп. Кешірім сұраймыз, онда мазаңызды алсақ. Үйге барып қарасам, горшок ғана тұр да, ішінде кактус жоқ. Үсті горшок қана. Емби, қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың? Амансың ба? Күшті, рахмет. Не болып жатыр мына жерде? Фотосессия болып жатыр. Иә, қалай, ұнап жатыр ма өзіңе? Өте қатты. Өзіңе ұнап жатсың ба фотода? Всегда ұнаймын. Базар жоқ, көңіл күйің тамаша, бәрі ұнап жатыр. Олай болса, біздің сіздерге дайындаған 73 сұрақ бар. Содан біріншісінен бастайық. 73 сұрақтың барлығына сен жауап бермейсің, қорықпа. Иә. Бөліп. Иә. Ал, онда бірінші сұрақ сізге мынаны тартып жіберсең. Опа. О, керемет. Бірінші сұрақ. 1 мен 10-ның арасындағы қазіргі өміріңе қанша балл қоясың? 1 мен 10-ның арасындағы 9 балл қоятын едім. 1 балл қайда деп сұрайтын шығарсыз. 1 балл менің ұйқымның қанбаушылығында. Керемет. Режимің неге дұрыстамай жүрсің? Білмеймін, жұмыстан шығар. Жақсы, керемет. Келесі, өзіңді бір хэштегпен сипатта. Хэштег ойбай. Ойбай? Иә. Ойпырмай. Не деген керемет хэштег. Менің жанкүйерлерім біледі. Онда болды. Онда неге деп сұрамай қой. 4-шісі. Жоқ, 3-шісі. Біреумен романтикалық сценаға түсетін болсаң, кіммен түсер едің? Әлбетте Анджелина Джоли? Не деген талғам, ойпырмай. Келесі. Егерде өмірің мюзикл болатын болса, тақырыбы қандай болар еді? ойланбастан өмірдің өзін абайла деп айтқым келіп тұр. Шіркін, мана жігітің жібереді екен әңгіменің барлығын. Бүкіл әңгіменің барлығы осы балада жатыр екен. 5-шісі, сен туралы көп адам білмейтін бір зат. Мен туралы көп адам білмейтін бір зат, мен көзімді ашып ұйықтаймын. Иә, көп адам білмейді. Сен ұйықтап жатқан жоқ деп ойлап қала ма? Иә, сөйтіп ойлап қасыма келіп тұрады. Жақсы. Сене салайық. Рахмет. Келесі, сенің таңғы ритуалың қандай? Мен таңғы ритуалым әдеттегі адамдардыкіндей, таңертең тұрам, дәретханаға барамын. Керемет. Сосын келесі, сенің ұйықтар алдындағы ритуалың? Дәл солай. Дәретханаға барам, ұйықтаймын. Сен таңмен түнің бір дәретханадан басталады екен. Иә? Түске барсаң да өмірге... Ондай бір бүйтіп тұру деген жоқ екен менде. Керемет. Соңғы сұрақ, бір күндегі ең жақсы көретін уақытың? Таңғы уақыт шығар. Неге деп сұрасаңызшы? Неге? Иә, таңғы уақыт маған соңғы кезде қатты ұнап жүр. Өйткені таңғы уақытты көрмей жүрмін. Бәрі кешкі уақытты көп көремін. Сол үшін таңғы уақыттың құдіреті өте күшті деп айтады ғой негізінде. Сол үшін маған таңғы уақыт қатты ұнайды. Керемет. Онда келесі бізде кім? Келесі бізде Ай. Ай, онда кеттік Айға алып барып бізді шығарып тастасаңызшы. Мына жақта фотосессия түсіріп жатыр. Керемет. Сұрақ қоя беріңіз. Ай, сәлем, қалайсың? Көңіл күйің қалай? Бүгін керемет фотосессия болып жатыр екен. Иә, сіздің көңіліңізден шығып жатыр ма? Иә, әлбетте кәдімгідей өте ұнап жатыр. Образ, локация бәрі. Олай болса сізге сұрақты бастайық. Ал, сенің сүйікті 3 кітабың. Сені кітапты көп оқиды дегеннен кейін осы сұрақ сізге қойайын деп шештік. 3 кітап, менде біріншісі «Маленький принц» и «Алхимик», содан кейін «Кафка на пляже». Не де? 3 кітап.
Иә, инстаграмнан байқадық алдында ғана айтып жатқан. Рахмет. Келесі, саяхаттауға барғың келетін мемлекет. Қандай мемлекетке саяхаттауға барғың келеді? Әлбетте Япония деуші едім. Маған кішкентай кезден бері өзіме қатты ұнап жүрген мемлекет. Саяхаттауға барғым келеді. Мемлекет ретінде. Ал егер бір жер болатын болса, Гималай тауына барғым келеді. Керемет. Келесі, өміріңдегі ең үлкен сюрприз. Сый-сияпат дейік. Ең үлкен сюрприз ол Ten Label'ға енді қосылған кезде, кірген кезде бізге күзде дебют аласыңдар деген сюрприз болған. Әдем. Керемет. Ал бірден сұрақ, туфли немесе кроссовки? Кроссовки. Неге? Себебі кроссовкиді әрқандай киіммен кие беруге болады, ал туфли десең костюм кию керексің. Тамаша. Олай болса келесі сұрақ, винтаж немесе жаңа? Винтаж. Фэшн жағындағы кумирің? Мәссаған. Александр Маккуин шығар. Менің сүйікті дизайнерім. Кісі ерте қайтыс болып кетті, бірақ әлі күнге дейін өзінің әсерін жасап кетті фэшн индустриясы. Өте керемет, рахмет. Және қай үш затсыз өмір сүре алмайсыңыз? Алмайсыңыз деген қалай кетті? Алмайсың. Енді қазіргі заманда бәрінің өмір сүре алмайтын заты шығар. Біріншіден телефон, ұялы. Екіншіден мен үшін көзілдірік. Үшіншіден кітап. Әдем. Ал ең соңғысы, өміріңдегі ең үлкен қорқынышың? Мендегі ең үлкен қорқыныш өзім бола алмау шығар. Өзімді жоғалтып алудан қорқамын. Керемет. Тамаша. Келесі бізде кім? Келесі бізде Абуға шарт бастайсыз ба? Абу қайда екен? Десе міне жерде жатыр екен. Абу, қалайсыз? Жақсы. Көңіл күйіңіз қалай? Күшті, керемет. Күшті болып жатыр, демалып аттысыз. Олай болса сізге де сұрақтарды бірден бастап кетейік. Әлемдегі қай үш адаммен кешкі ас ішер едің? Оливия Родриго. Не дейді? Майкл Джексон. Тимоти Шаламе. Тимоти Шаламе. Или Тимоти. Керемет. Ал келесі. Ұшақта терезенің қасындағы орын ба, жоқ әлде ортадағы орын ба? Конечно, терезе жақтағы орын. Себебі жерге қарағанды ұнатамын, биіктіктен болады. Жерді ұмытпау керек деші. Жер ананы. Жерге қарап жүру керек, аспанға ұшсаң да де. Мынау керемет айтылып кеткен сөз болды. Келесі, қазір қандай сериал көріп жүрсің? Қазіргі уақытта мен 13 причин почему деген сериалды көріп жатырмын. Өте ауыр сериал, бірақ сонда да маған қатты ұнады. Қазір 2-ші сезондамын. Әдем. Келесі, ең сүйікті приложение? YouTube. YouTube'тың несі ең сүйікті сен үшін? Көбінесе клиптар көрген ұнатамын, жаңадан шыққан клиптарды. Сол үшін қатты ұнайды, көп. Жақсы, келесі, жасырын талантың қандай? Ал осы жерде ашылып, төгіліп, шашылып жүр. Қолымда щеткам жоқ, бірақ щетка айналдыра аламын. Щетка майным бар. Керемет. Щетканы мен де айналдыр. Маған үйретесің ба? Үйретем, конечно. Болды. Жазылам. Сағат қанша? Сағат үйретсең ме? Жақсы. Күле салдың ғой, негіз қымбат деп ойлаймын. Келесі, саған ең ұнаған мәтін? Жалпы әлемдегі тректерді алатын болсақ деп айта салайық. Жарайды, мен өзімнің біздің әннен алсақ болады. Lights деген әннен алсақ, өзімнің партиямдағы текстін айт. Бөлмеде соғын мазалайын, айғайлап жүрегімнен мән сұрайын. Керемет. Әдемі. Келесі сұрақ, өміріңде жасаған ең батыл ісің? Бір батыр болып қойған кезіңде бір? Мен кішкентай кезімді айтып берсем бола ма? Кішкентай кезімде 5 жастамын. Сол кезде көшеде мені 6-7 бала қоршап алған екен. Олар мен үлкен. И сол кезде бүйтіп стойкада тұрғам, төбелесейін деп. Соны мамам айтып берді, мама шығып қалған сол кезде. И сол батыл қадам деп ойлаймын, сол кезде кішкентай кезімдегі. Анам айтып берген.
Керемет, керемет. Стойкаға тұрып алдым дейсің ғой. Иә, батыр жігіт, батыр. Иә, батыр жігіттің батыл ісі. Керемет. Ең соңғысы. Өзіңді 3 сөзбен сипаттап берсең. Біріншіден харизматичный, мужественный, Не дейді Құдай? обаятельный. Әдем. Келесі бізде қозы. Иә, онда қозыға әдемілеп бізді шығарып тастасаңыз. Иә. Ал, кеттік. Қозыға барайық. Қозы мырза қайда екен? Қозы мырза. Қозы мырза, ассалаумағалейкум. Қалайсыз? Амансыз ба? Саусыз ба? Иә, көңіл күйіңіз қалай? Керемет, тамаша, по кайфу. Иә, суретке түсіп жатыр екенсіздер. Өзіңізге ұнаматсыз ба? Өзіңіздің суретіңіз өзіңізге. Керемет, иә, әлбетте деп андай. Иә, жақсы. Онда бірінші сұрақ сізге. Ең сүйікті киімің? Ақ футболка. Қайда ақ футболкаң? Ақ жақта ілініп тұр. Неге ақ футболка? Себебі ақ футболкамен астына қандай киім кимесең де жараса береді. И оверсайз болса вообще керемет. Әдем. Және келесі. Әркім алу керек бір киім, ол? Ақ футболка. Жақсы. Келесі. Қандай тылсым күшке ие болғың келеді? Тылсым күш. Көрінбейтін болғым келшеді. Себебі көрінбей өз-өзіме жата бергім келеді. Ешкімге мазаламай, ешкімге көрінбей, ешкіммен қарамайтындай, маңға әңгіме айтпайтындай. Сосын осылай келіп. Көргеннің бәрі әңгіме айтып кетіп жатыр ма? Иә, сұрақтар қояды, камерамен келеді. Кешірім сұраймыз, онда мазаңызды алсақ. Келесі сұрақ. Өміріңде қазір не шабыттандыруда? Жалпы өмірде сені не шабыттандырады? Біріншіден өзімнің командам, группам, жанымдағы адамдар және де бізге қолдау көрсетіп, бізге ізгі ниеттерін көрсетіп жатқан біздің тыңдармандарымыз. Керемет. Тамаша. Келесі. Естіген ең жақсы кеңесің? Ақ футболка киіп жүріңдер. Қалышын әрине. Өз күшіңе сен және өзіңнен артық өзіңде ешкім жоқ деген шығар. Шынымен де шындығында сондай. Сондықтан да өздеріңе сеніңдер, өздерің жақсы көріңдер. Керемет, рахмет. Так, келесі. Бәрі оқу керек бір кітап? Бір кітап. Негізінде қиын, бірақ бәрі оқу керек. Менің ойымша қазіргі уақытта квантовый войн. Керемет, жақсы. Сені адамдар не үшін есте сақтап қалғанын қалайсың? Ақ футболкам үшін. Әрине қалжың деп қазір. Жақсы. Өнерім үшін және де сондай ұлы адам болғаным үшін мен ұлы адам болғым келеді дейсің. Керемет, жақсы. Әдемі. Келесі. Сұлулықты қалай түсінесің? Сұлулықты жан дүниеңнің тазалығы деп білемін. Жан дүниең сұлу болса, сен сыртқа келбейтін өте сұлу болады. Солай. Келесі бізде Дарк. Онда Даркқа шығарып тастасаңыз бізді. Бізде Дарк қазір. Даркқа қарай жол көрсетіп. Өз-өзімен отыр. Не істеп отыр өз-өзімен? Екісі жаққа апаратын. Не істейсің үстінде отыр. Арғара кете берсе болатын. О, Дарк, ассалаумағалейкум, сәлем, қалайсыз, амансыз ба, саусыз ба, барсыз ба? Иә, қалай, денсаулығыңыз қалай? Сізді ауырып қалды деп естіп жатырмыз сәл-пәл. Жазылу үстіндем. Алла шипасын берсін, тезірек жазылып кеттіңіз. Олай болса, сізге бірінші сұрақтан бастайық. Демалудың ең жақсы жолы? Конкретно демалуды сен ғана біледі дейді ғой? Демалудың ең жақсы жолы жұмысыңнан қызығушылығымен де бөлек адамдармен кездесу. Демалу болып саналады. Әдем, керемет. Келесі, өз денеңдегі ең жақсы көретін жерің? Өз денемдегі ең жақсы көретін жерім қолым. Өйткені ол ауа райына байланысты өз түрін өзгертеді. Кішкене дұрыс салғаны, бірақ суық кездерде жағару. Жақсы, керемет. Және келесі, егер өмірің бір ән болса, әннің аты қалай болушы еді? Бір ән болса, әннің аты 2002 болады. 2002?
Сен қай жылғысың? 2000 бірден түсінікті. Фантазия деген. Алысқа бармайды екен ғой, мына тұрған жоқ. Жақсы, керемет. Келесі, қай аспапта ойнағың келеді? бір ерекше аспапта ойнағым келеді. Мынандай Бір 2002 жылы шыққан десе. жоқ, андай да тың деп сол аспапта ойнағым келеді. Қиын болып келеді. Сол аспаптың аты? Аты сол қылқобыз ба бірдеңе кішкентай қазақи бірдеңе. Жақсы. Келесісінде дайындалып келіңіз, осы сұрақ тағы да қоямын. Рахмет. Келесі, сүйікті фильміңіз? Сүйікті фильм «Господин Никто» деген Оскар алған фильм бар. Вот сол фильмді көргеннен кейін менде ойымда бум дейтін зат болды да, өйткені соңына қалай біткенін түсінбедім, әлі күнге дейін түсінбедім, бірақ маған ұнады сол фильм. Жақсы. Керемет. Келесі, ит немесе мысық? Ит немесе мысық дегенде маған екеуі ұнамайды. Өйткені осы 19 жылдық өмірімде түсіндім, маған жалпы жануарлар ұнамайды. Жануарлар ұнамайды? Ұнамайды екен. Мәссаған. Жақсы, керемет. Келесі, сенің? Тотемдік. Менің тотемдік жануарым. Мысық. Тотемдік жануарым мысық. Бірақ мысық маған ұнамаса да, өзімді кейде мысыққа ұқсап кететінін түсінемін. Өйткені көрінген жерде ұйықтап қала беремін. Андай мысықтар адам жақтырмай тұрған сияқты көрінеді ғой. Мен де кейде адамдарға сөйтіп көрініп қалады екен. Сол үшін мен мысыққа ұқсадым. Жақсы, керемет. Саған сыйлаған ең жақсы сыйлық ол? Маған осы жылы туған күнімде бір ерекше сыйлық келді. Бір жақын досымнан. Ол кішкентай кактус болды. Өз кішкентай горшокта. Осындай кактус болды да, бірақ мен оны бір айдан кейін келесі квартираға көшіп жатқан кезде сындырып алдым. То есть білмеймін, құлатып алдым ба, үйге барып қарасам, горшок ғана тұр да, ішінде кактус жоқ. Ішінде горшок қана. Жақсы, рахмет, керемет. Ауырмаңыз, тезірек жазылып кетіңіз. Келесі, жалпы альфа тобына алып барсаңыз бізді өзіңізбен бірге. Лестницаның бәрін сындырып деші. Альфа тобы! Қалайсыздар? Бір-біріңізге жақын отырсаңыздар, орындықтарды жақындатып, сосын дауыстарыңыз шығарып отырсаңыздар, Келістік па? Келістік! Өте керемет, тамаша. Олай болса, мен қазір мынау сұрақтар списігін алып шығайын, жаңағы төтем деген сияқты жазылған. Так, келесі. Сен біреуге сыйлаған ең жақсы сыйлық, жалпы сіздер? Енді біздің көрермендерге, тыңдармандарға сыйлаған жақсы сыйлық сол біздің өнер шығар. Біздің дебютіміз. Керемет. Келесі, сенің сүйікті үстел ойының? Біз үстел ойындарын ойнамаймыз, біз телефонмен ғана ойнаймыз, және де Mobile Legends немесе PUBG ойнаймыз. Бәрің палшандар екенсіңдер ғой. Керемет. Сүйікті түсің? Мен көк түс жақсы көремін. Келесі? Қара, қызыл, сары. Менде түске деген махаббат жоқ, бірақ көк. Менде қара, футболка. Керемет. Келесі, жақсы көрмейтін түсің? Давай сен. Маған қызыл қатты ұнамайды. Маған фиолетовый. Мен носки фиолетовый. Жақсы көрмейтін түсім жоқ. Мен сары түсті ұнатпаймын. Мен де сары түсті ұнатпаймын. Керемет, жақсы. Бриллиант немесе жемчуг? Diamond. Pearls. Жемчуг. Diamond. Келесі, кофе немесе шай? Мен үшін шай. Кофе. Шай? Жақсы. Йога немесе Тес. Йога. Мен үшін де йога. Пилатестің не екенін білмеймін. Ай біліп отыр ғой, жағастырып айтқанда қарағанда. Бірақ сонда да ұнамайды екен.
Не керектің бәрін біледі, білмейтін нәрсенің бәрін біледі бұл бала. Жақсы, керемет. Кофе немесе шай дегенге жауап бердіңіздер. Сен үшін бір түрлі естілетін сөз ол? Шай, найс. Біз үшін паразит сөз болған кәдімгі күнде айтатын. Мен бірінші дейсің. Қазіргі паразит сөздері қандай? Деп айтсаң, Десей. сондай болсаң, Деп айтады дейді. Жақсы, керемет, менде де деп айтады дейді деп көп айтамын, сол үшін. Сізден жұқты ғой. Жалпы бәрімізге бір жақтан жұқты ол. Қара шоколад немесе түсті шоколад? Қара шоколад. Қара. Түсті шоколад. Қара, түсті. Түсті деген ол қандай? Ақ шоколад. Сүтті шоколад. Қызыл, сары. Таң немесе түн? Мен үшін таң. Түн. Жақсы. Баспалдақ немесе лифт? Лифт. Бәрі еріншек екен ғой, баспалдақпен шықсаңдар кішкене. Біз үшінші этажда тұрамыз, бірақ сонда да лифтпен көтерілеміз үшінші этажда. Ол негізі лифттің айнасынан болуы мүмкін. Ол негізі лифттің эстетикасынан болуы мүмкін. Мен ерлік емес, мойындаймын. Мойындағанда ерлік. Керемет, тамаша. Өмір бойы бір ғана тамақты ғана жей алатын болсаң, қай тамақ жей таңдар едің? Қай тамақ жей? Қуырда. Ауыр. Лағман. Мен бургер. Жақсы. Келесі, жақсы көрмейтін десертің? Макдональдстың десерті бар, бесплатный барған сай. Майға киіп, ортасына варенье салса, онша Қысқа нұсқа? Яблочный пирог. Жақсы. Жақында үйреніп жүрген затың? Гитара. ағылшын тілін. Дикция. Өз өзімен жұмыс жасау. Психология. Бүгін сенің көңіл күйіңді көтерген зат? Фотосессия. Бүгін көңіл күйді түсірген зат? Система. Дартын ауыртаған. Шай ішуге печенье жетпей қалған. Біреуден естіген ең жақсы комплиментің? Мәссаған. Ең жақсы ма? Сен ерекшесің. Маған өте ерекше. Әдемісің, харизматичныйсың деген маған менің қатым. Талантсың. Көзің ұнайды. Сен жексің күшті деп. Келесі, ең жақсы көретін иісің? Ұлын шайдың иісі. Үйімнің иісі. Анам бар үйдің иісі. Лағманның иісі. Жақсы, келесі, документальный фильм түсіретін болсаң, не туралы болушы еді? Біреуін ғана жауап беріңдер. Альфа тобы туралы. Жақсы, керемет. Осы жақында сені жылатқан бір зат? Кешегі Мультик. Лука деген мультик. Тәтті немесе ашы? Ашы. Сүйікті актер немесе актриса? Тимоти Шаламе. Зоя Дойч. Тимоти Шаламе. Репитта? Қазір жастар жақсы көретін нелер ғой. Жақсы. Репитта тыңдай беретін әнің? Сен ойлайсың. Біреумен бір күн өміріңді ауыстыра алсаң, кіммен ауыстырушы едің? Зоя Дойч. Жақсы. Қазіргі өміріңде не сені ең қатты қуантады? Карьера. Адаммен танысқан кезде ең бірінші мән беретін затың? Аяқ киімнің тазалығы. Көз. Киімі? Емби? Бойы? Емби? Білмейді. Емби білмейді. Жақсы. Қазіргі өміріңде не сені ең қатты қуантады? Әртіс болу. Мен осы сұрақты қойдым ба? Болды онда. Адаммен танысқан кезде дежавю болды. Жақсы, ең сүйікті мейрамың? Жаңа жыл. Анамның туған. Балалар күні. 1 апрель. Ұзақ уақыттан бері істеп көргің келіп жүрген, бірақ қорқып жүрген затың? Общий маневр. Марсқа барып. Мен парашюттан секіргім келеді. Әлемдік сахнада өнер көрсету. Жақсы, керемет. Қазіргі таңда болып жатқан ең ұнатпайтын трендing? Ана өйтіп
ауызбен андай сообщениялардың дауысын салып ойлап Толып кетті. Жақсы. Ең жақсы ал Дарк. Не ұнамайды? Нервісіне тиіп жүр ғой деймін бір. Андай симулятор сияқты. Жақсы, керемет. Ең сүйікті музыкант, соңғы сұрақ. соңғы сұрақ та Альфа. Альфа. X-тен кәсіп. Жақсы ағайындар, Альфа тобы. Онда келесі 73 сұраққа дайын болыңыздар. Келеміз. Асықпай қоямыз сол кезде сұрақты. Жақсы. Сау болыңдар.